Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Дачын KZ арнасы. Иә, достар, біздің арнада өте керемет видеоролик шығайын деп жатыр. Қандай видео десеңіздер, енді превьюдің және видеоның тақырыбынан көріп келген шығарсыздар. Рукояткаларсыз топ алатын, глушак, прицел, рукоятка, сондай сондайлар топ алатын боламын бүгінгі видеороликта. Енді көріп кетіңіздер, достар, енді әдемі катка болды, әдемі видео болды. Сол, в общем, достар, е, в общем деп кеттік, достар, енді соны көріп кетіңіздер. Так, достар, енді біздің видеомыз басталды. Енді қазір әдеттегідей енді пикке түсе беремін ба, қаға түсейін, е, қаға түссем болады, достар, енді пикке түсейін, достар. Енді мына жерде ватсаптан сообщение келіп қалды, оған мән бермей ақ қойыңыздар. Так, қаға түссек болады, достар? Енді мына жаққа түсе берейікші пока, енді осы жаққа түсе берейік. Көктөбелге түсе беремін, достар. Мен енді Көктөбелден енді әдемілеп лутать етіп, так, сөйтіп не алатын боламын. Достар, сендер міндетті түрде лайктарыңызды басып, қолдап кетіңіздер. Пока что біздің артымызда бір адам келіп жатыр. Енді рукояткасыз топ бір деген челленджден сәл оңайлау, былай қиындау да, былай қарасаң, енді қиындау да болады негізі. Так, мына жерде бір адам келіп жатыр ма? Так, бір адам келіп жатыр екен. Так, бізде, иә, бір адам келіп жатыр. Так, мына рюкзакты алайық. Ема, мына жақта ғой. Так, минус мынау. Так, достар, мына броня, ой, ё-моё, рукоятка лақтырып тастайық, сыбырын алайық. О, блин, мына рукояткаларды қараңдаршы, достар, ема, жаным ашиды ғой рукояткалар. Ема, достар, мына рукояткаларды көріп тұрып қайда оңай кетесің. Енді челлендж болған соң, достар, енді алмайтын боламын бұл рукояткаларды. Так, мына жерде не, аптечка алмай жатыр ғой че-то. Болды, все, достар, енді қазір мына жерде, блин, мына рукояткаларды алмаймын, достар. Енді челлендж болған соң, енді челлендждің аты челлендж. Енді, так, осы оружиелермен жүре беремін ау деген ойдамын, достар. Енді двухстволка тапсам, двухстволка аламын ғой, достар. Так, енді мына жерді полностью лутать етіп алайын, содан кейін видеоны қосамын, достар. Достар, енді мына жерде бір адам жүр екен. Так, мынаны өлтіру керек енді бізге. Так, шықса, ема, минус. Так, достар, міндетті түрде лайктарыңызды басып, қолдап отырыңыздар. Мына лутать етіп алайық. Так, автомат, патрон, о, дерзкий. Достар, енді тағы көрсетейін, рукоятка жоқ вообще. Так, мына жерде не бар, тағы көрейік. Е, бір нәрсе бар сияқты тағы. Так, жоқ, болды, достар, енді лутать. О, ана жақта тағы бір адам. Ой, ой, блин, бармай қалды хочу то. Так, минус мынау, достар, енді. Так, достар, міндетті түрде лайктарыңызды басып, қолдап отырыңыздар. Е, сіздер үшін осындай контенттер түсіріп жатырмық қой, достар. Енді қалай лайк баспайсыздар, түсінбеймін бар ғой. Е, бір теп тең суық, теп тең лайктарыңызды бассаңыздар, білмеймін енді, достар. Так, о, мен рукоятка алып кетті. Так, лақтырып тастадым мен, броня көтеріп алайық. Так, дерзкий броня болады, достар, енді бізде. Мына шлем тез тастадым, достар. Енді қазір тағы килл жасап жатсам, видеоны қосатын боламын. Достар, мына жерде біреу жүр екен. Е, дроп етіп тұр ғой. Е, ана жақта тағы біреу бар екен, артқа сәл тығылайық. Минус. Так, достар, міндетті түрде лайк басыңыздар. Енді бізде 5 килл болды, енді бақандай рукоятка жоқ вообще, достар, менде. Так, тағы біреулер келіп қалмасын, е, қарап қою керек жан жақта. Автоматтың оғын аламыз. Так, рукоятка вообще алмаймын, достар, енді. Достар, енді артық шумдар естіліп жатса, мән бермей ақ қойыңыздар, енді естілмейді деген ойдамын. Так, лутать етіп алайық, достар, значит, полный. Так, достар, мына жерде біреуді минус қылып тастадық. Так, тағы біреу келіп жатыр бізге қарай. Так, өлтіре алмай қалдық оны, достар, енді. 80 бердік. Блин, қашып кетті анау, достар, енді. Так, ана лутать етпей ақ қойсақ та болады, достар, енді. Так, достар, тағы біреу минус, ё-моё. Ана жақта тағы біреу бар екен ғой, ә. Ой, блин. Мә, достар, мына жақтан жан жақтан келіп атып кетті ғой мен. Достар, енді 7 килл жасадық енді. Мә, достар, енді бір түрлі болды мына. Ё-моё, қараңыздаршы, 7 килл жасап, 2000 урон жасаған почти енді. Блин, достар, енді міндетті түрде лайктарыңызды басып қолдап кетіңіздер. Енді осындай видео болды. Енді топ 1-ге кіре алмай қаламын, достар, енді. Капсекті жан жақтан қысып сондай болып кетеді. Енді келесі видеоларда міндетті түрде топ 1 алуға, топ 1 алып көретін боламын, достар. Енді топ 1 алуға тырысатын боламын барынша. Енді сіздер кереметтей лайктарыңызды басып кетсеңіздер, енді қуанып қалатын едім, достар, енді. В общем, сіздермен бірге болған мен Талшын Кезет арнасы. Келесіде амандықта жүздескенше, пока-пока, чао.